Биылғы көктем оңтүстікте берекелі басталды. Қыстың ызғары кетісімен күнгейдегі жұртшылық көктемгі қам қарекетін жасауға кірісті. Жылдағы дәстүр бойынша әз Наурызды да жоғары деңгейде мерекеледі. Түркістан шаһарында өткен мерекелік шараға оңтүстіктің түкпір-түкпірінен әрі түркітілдес мемлекеттерден қонақтар легі ағылды. Елді бірлікке, ынтымаққа, бауырмалдыққа шақыратын бұл мерекенің еліміз үшін маңызы ерекше. Биыл Қазақстанда Түркістан түркі әлемінің мәдени астанасы деп жарияланып отыр екен. Сол елбасының бүкіл түркі жұртының назарын Тұран еліне аударып отырғандығы бұл қазақ халқының алталаш баласының қуанышы деп білеміз. Сол Түрксой ұйымының биылғы Түркістанды мәдени астана деп хабарлауының арқасында жылда оңтүстіктің орталығы Шымқаланың төрінде өтетін Наурыз тойы бүгін Түркістанның төрінде дүрілдеп өтіп жатыр. Енді жер жаһанның жаңарып, қазақ айтады ғой, Самарқанның көк тасы еріп, былайша айтқанда Орта Азия халықтарының бұл көктемге жеткендігі бір сүйіншілеген ұлан асыр той болып жатыр. Қазақтың бүкіл салт дәстүрі осы жерде ұлықталып жатыр. Сондықтан да бүкіл алталашқа, қазақ еліне ұлыс оң болсын дейміз, ақ мол болсын дейміз, елбасымыз аман болсын, жұртымыз тыныш болсын. Осы жерде 40-тан астам үлкен деңгейдегі іс-шаралар өтіп жатыр. Соның бір қатарының бүгін куәгері болдық, біз ғана емес, бүкіл ел соның куәгері болып жатыр. Мына 3000 жылдық тарихы бар осы Наурыз мейрамы екі дүниенің есігі болған. Киелі түркі жұртына белгілі Түркістан енді үлкен көлемде тойланып жатыр. Осы тойды бізге ұйымдастырып беріп отырған, осындай үлкен мүмкіншілікті көрсетіп отырған алдымен елбасымыз аман болсын, және де еліміз тыныш болсын, бауырымыз бүтін, басымыз аман, жылдан жылға осындай Наурыз тойға жете берейік. Биылғы Наурыз мерекесінің ерекшелігі: Түркістан қаласы 2017 жылы түркі халықтарының мәдени астанасы деп жарияланды. Бұған дейін Түркменстанның Марысы, Әзербайжанның Шехри қалалары түркі халықтарының мәдени астанасы болып жарияланып, түркітілдес халықтардың ынтымақ бірлігін насихаттауға себеп болған еді. Түркістан қаласының үлкен алаңында өткен мерекелік ресми шарадан кейін оңтүстіктің барлық аудандары арнайы тіккен киіз үйлерде еліміздің өзге қалаларынан әрі алыс жақын шетелден келген қонақтарға дастархан жайылып, Наурыз көже берілді. Расында да халықтың жүзінде қуаныштың, бейбітшіліктің, ынтымақтың нышаны сезілді. Түркістандағы Наурыз мерекесіне орай өткізілген іс-шаралардың іргелісінің бірі бұл халықаралық ақындар айтысы болды. Қазыбек бидің 350 жылдығы арқау болған жыр додасына Қазақстан, Өзбекстан, Қырғызстан және Түркиядан келген 20 ақын қатысты. Биылғы өткізіп отырған айтыстың негізгі мәні өте жоғары. Күні кеше ғана 21 Наурызда Түркістан түркі әлемінің мәдени астанасы аясында қасиетті Түркістанда үлкен іс-шара өтті. Оны өздеріңіз көріп тамашаладыңыздар. Биылғы жылы міне осы іс-шараның аясында Түркістанда Шымкент қаласында жалпы 40-тан аса әртүрлі іс-шаралар өткізілетін болады. Міне соның бірі кеше өткен мынау жаңағы би фестивалі, ал енді соның жалғасы бүгін өткізіліп отырған халықаралық мынау ақындар айтысы. Сондықтан мен тағы да бүгінгі қатысып отырған ақындарымызға үлкен шығармашылық табыс тілей отыра, осы мықтылар жеңісін деген тілек айтып келеді. Мына Наурыз мерекесі құтты болсын. Халықаралық қазақ тілі университетінің мәдениет сарайында өткізілген жыр жарысын бағалаушы қазылар алқасының да құрамы кіл мықтылардан жасақталды. Халық ақыны парасат орденінің иегері Әселхан Қалбекова бастаған, Нармахан Бегалы, Бахтияр Тайжан, Ханбибі Есенқарақызы, Татьяна Бурмистрова сынды елге белгілі ақындар мен қоғам қайраткерлері аузымен құс түстеген шайырлардың өнеріне баға берді. Айтысты белгілі сатирик Көпен Әмірбек жүргізді. Дүниеде қазақ деген ұлт біреу ақ. Оның ұлттық болмысы, парасат пайымы, дәстүрі барша қазаққа тән. Ендеше біз сол жолмен жүруіміз керек.
ол жолдан шықпауымыз керек. Сол жолға түссек, жолға түскен жорғадай боламыз. Ол білге қарған айтқан екен баяғы замандағы бабамыз. Ол ел болып бірігуден асқан бақыт жоқ депті. Бұлай ойлап қарасақ, бақыт әрі-мәрі түсінеді, бірақ ел болудан асқан, бірігуден асқан бақыт жоқ екен. Бүгінгі сол айтыс бақытқа бастайтын баспалдақ ағайындар. Біздің ел болу үшін ұлттық рух керек, ел болу үшін ұлттық қасиет керек, ел болу үшін ұлттық сенім керек. Ендеше бүгінгі осы түркі әлемін таңғалдырып отырған және тамсандырып отырған бүгінгі айтыс сол ұлттық рухты, ұлттық сенімді, ұлттық қасиетті басын қосып үлкен өрнектейтін ақындар айтысына қош келіпсіздер ағайындар. Бір жалпаш бар ғой, тауға қайың бітеді тал аралас, жаңбыр жауып келеді қар аралас, бір топ кемпір келеді шал аралас, бір топ қыздар келеді бал аралас, бір топ сиыр келеді тан аралас, бір топ тұлпар келеді шаң аралас, бәрі аралас мұнай ол, бәрі аралас дейді. Бүгінгі ақындарымыздың қарасаңыздар бәрі бар, кілең аралас, құралас. Осы аралас құралас ақындарымызбен біз араласып құраласып айтысымызды бастаймыз. Кебебі бойынша айтыстың алғашқы жұбы болып, халықтың сүйікті ақын қызы Сара Тоқтамысова мен оңтүстіктің су төгілмес жорғасы Жарқынбек Наушабеков шықты. Екі ақын бір-бірін әзілмен қағыта отырып, елдік, ұлттық мәселелерді де жырға арқау етті, тарихты да кеңінен толғады. Айтыстың бірінші айналымындағы тартысты сөз сайыстарының бірі бұл қазақ-қырғыз айтысы болды. Қырғызстаннан келген Асылбек Маратов пен қазақстандық Қажымхан Абзаловтың айтысына елде қазылары да риза болысты. Әсіресе екі ақынның екі қатар өлеңмен қайымдасып айтысқаны өте әдемі әсер қалдырды. Ақындардың ішінде ғалым сауақ деген бар, ақындың мезін жеген бар. Ошондон ырдып құрайын, ал екі саптан айтылат ұшыл жерден тоқтойын, ар жағын өзің ұлағын. Қазақта оны қайым дейт үйретпей ек қой шырағым. Аял қайым айтыш дегендің аялдардан сұрағын. Әйелден сұрақ қайтейін мен еркекше сөйлеп тұрамын. Қайым айтыш деп жатсаң алжағын қандай қыламын. Өз бастап қалай қалам дейді қызық екен мынау. Сенде болым үшін мен дағы жүрегімді де сұнамын. Мынандай жақсы сөздерге келіп отыр жылағын. Түрік тілдің елді батырып, Түркістан шарым бар болсын. Қазбек бидің тойында арада қандай дау болсын. Шыр бол бойдай мұр болып, терме болсын, ан болсын. Оралмаған дұшпандар осындай күнгі зар болсын. Бір қылығы барды белдерді, Аллах өзі жар болсын. Қырғыздан, Қырғызстаннан Түркістан шаһарына бірінші рет келіп отам. Бұл жерде өзі тарих абай, қаз дауысты Қазбек бабамыз жатат кеңеседе. Сонымен қатар біздің қырғыз батыры Есенқұл атам жатыр. Көрдіңіздер ғой, қырғыз қазақ көрінде де көрші болып жатыр ғой. Сол достықты тірілер жалғастыру үшін мына айтысқа келіп тұрмыз. Қазір айтысқа шығайын деп тұрмын. Сонда да бір ынтымақты, мындайша айтқанда батыр бабаларымыздың ерліктерін, ердіктерін жырлайын деп келіп тұрмын. Айтыс чоң деңгейде өтіп жатады. Өзбекстаннан келіптер, Монголия
Монголиядан да келди деп атышат. Мына биз келдик конок болуп. Конок жайлуу казак кой өзү. Мына келгенден бери оозумуз эт менен кептен босомой атып, көңүлдөрүбүз жайдары, баары жаксы. Рахмет. Биринчи айналым аякталгандан кийин Казылар алқасы жоғары ұпай алған 12 ақынды келесі кезеңге өткізді. Ақындарға деген халықтың да ықыласы ерекше болды. Түркістанда түркінен бері жақсы қызықшылық той болып жатыр. Соның аяғы айтысқа жалғасып, сол айтысқа арнайы келіп, қызықтап, қызық жақсы болды. Мынау Бегасов пен Сараның айтысы өте бізге тартымды болды, қызықты болды. Соның халқы бір марқайып қалды. Ишкандай жаманшылыгын көрмей кызық болуп бизге жүргөн жерибизди айтатындай айыксыз болду бул жерде. Жакстанга будан 5-6 жыл алдын келгем. Бирок бүгүнкү Түркістан мүлдөм башкача. Нагыз түрк тилдес халыктардын астанасына айналганы ашык көрүнүп тур. Ал энди бүгүнкү айтышка көңүл бөлөт болсок, бүгүнкү айтыш жогору даражадагы айтыш болуп жатыр. Азырынча оңтүстүктөн келген жас акындардын шабыты оңынан келіп, Алла аузына дуалы сөз салып, керемет бір тақырыптарды осы байыр өткен біздің ғұламаларымызды әңге жерге қосып, бүгінгі той ойдағыдай өтіп жатыр. Бұл айтыста оңтүстіктің біршама жас ақындары ел назарын өздеріне аударды. Аян Ниязбек, Нұрғали Әнапиясынды жас шайырлардың таланты мен ақындық қуатына қалың қауым тәнті болды. Осы жігіттер ертең елдің сөзін айтар, айбында ақындарға айналсын деген тілегін қосты. Екі күн бұрын келіп ап паналапсың, әй, Бегарыстай ағамның басынан асың. Ол ағамыз атақты шабандоз ғой, айтыс түгіл көкпарда жасқан асың. Кеше сені көкпарға апарыпты, сол жерде болған жағдай расыма досым. Ат мінгізіп сынапты Астананың Қотыртайда көрмеген жас баласын. Мінген аты апқашып айналаға, сырымның шығарымды масқарасын. Мен сен үшін уайымда отырмын ғой, әңгіменің айрайын аққарасын. Атыңа ие бола алмай жүріп, арғынның қызын қалай басқарасың? Екі күнге созылған халықаралық ақындар айтысының қорытындысы бойынша Сара Тоқтамысова, Сырым Әуесхан және қырғызстандық Болат Назаровтар үшінші орын алып, 1 миллион теңге сыйлықпен марапатталды. Ал оңтүстік қазақстандық Нұрлан Есенқұлов пен қырғыздың тағы бір шайыры Асылбек Марат екінші орын алып, 1,5 миллион теңгені иеленді. Бірінші орын алған Жарқынбек Наушабекке 2 миллион теңге сыйақы берілсе, бас бәйге қорғайлық Айбек Қалиевке бұйырып, 3 миллион теңге сыйлық табыс етілді. Міне осылайша Қазбек бидің 350 жылдығына арналған халықаралық ақындар айтысы өз мәресіне жетті. Ақындардың жырымен сусындаған халық шынайы ризашылықтарын айтып тарқасты. Түркістандағы той мұнымен тоқтамайды. Түркістан түркі дүниесінің мәдени астанасы атануына орай жыл бойы ауқымды іс-шаралар осы Түркістан шаһарында өтеді деп жоспарлануда. Бұйырса әлі талай жақсы жаңалықтармен сіздерді хабардар ететін боламыз. Алайым еліміз аман, жұртымыз тыныш болғай.